Медитация. Кешегі күн. Сіздермен бірге Назиля Слямқызы. Мен сіздің кешегі күніңізбін. Мен сіздің өміріңізбен қош айтысамын. Мен енді сіз қайта оралмайтын теңіз түбіндегі тұңғиықпын. Мен кешегі күнмін. Мен қолға ұсталмайтын тұманмын. Бұрын сен мені ертеңім деп еркелетіп, үміт артатынсың. Ол кезде мен таза қалпымда едім. Сенің өміріңе енген соң, бүгін деген атқа ие болдым. Сенің жаныңда аз уақыт ғана болғаныма өкінемін. Осылайша кешегі күн болып сенімен қоштасып кете бардым. Мен өмір атты үлкен кітаптың парағымын. Бұл парақтарды ақтара отырып, сен өзіңнің кім екеніңді танисың. Мен сенің есіңде еміс-еміс қалғанмын. Кей күндерім анық қалғанмын. Сен маған енді үміт артпайсың. Мен енді тек қана сенің ойыңда өмір сүремін. Бірақ мен бақуатты екенімді сеземін. Себебі мен өткен күннен қалған тәжірибемін. Сенің ойыңа ақыл деген атпен енемін. Кейде сенің маған қарағың келмейтінін білемін. Себебі мен шындықпын. Менің дәмімді қайтадан татқың да келмейтінін де білемін. Өйткені мен шындықпын. Мен аштымын. Мен сенің өткен күніңмін. Бүгінің мен ертеңінен көп айырмам жоқ. Кей кезде өз-өзіммен отырып сырласамын. Денемдегі жарақат орнын сипаймын. Кейбір күндер ақ бұлттай менің мойныма оралады. Олар сенің қамсыз, қайғысыз күндерің. Бірақ олар қолға ұсталмайды. Олардан естелікке жарақат қалған жоқ. Ал жүрегіңе жарақат салған күндер сенің кешегі күндерің. Олар сәл сұрықсыздау. Мен сол сұрықсыз қалпымнан күннен күнге әдеміленіп келемін. Себебі мен сені жақсы көремін. Сен де мені жақсы көретініңді сеземін. Сен менімен дос болып, мені танып, әр күніңе қараудасың. Мен сен арқылы, сен мен арқылы өсудеміз. Әлі де өсеміз. Мен құшағымды ашып, сенің әрбір өткен күніңді қарсы алып отырмын. Кейбір күндер ақ парақтай таза болып келсе, енді бірі көз жасын көлдетіп келеді. Кейбіреуі өкінішті, кейбіреуі үмітті арқалап келеді. Кешегі бір күнің арманатты жалауды көтеріп келді. Өзі өте сұлу, әрі көңілді. Сөйлесіп көріп едім, ертеңдері мақсат атты күннің маған келуге дайындалып жатқанын айтты. Мен сенің кешегі күнің болғандықтан, сенің бүгініңмен, ертеңіңмен жақын,
тығыз байланыстамын. Осыны ұмытпағайсың.